Мысық тышқанның ата жауы, сондай-ақ оның адам бойындағы сырқатты сезетін қасиеті бар. Ол туралы ежелгі мысырлықтар айтып кеткен еді. Сөйтсек, алматылықтардың арасында да мысықты анау-мынау тәуіптен кем көрмейтіндер де бар екен. Мысықты енді қазақ мысықты анша көп ұната бермеген. Мысықтан көрі итті жақсы көрген. Ит жетірсің бір деп. Ал енді былай қарасақ мысықта пайғамбарымыз жарықтық мысықты ұнатқан екен. Бұл да енді бір менің бір Алланың жаратқан бір несі ғой. Сол үшін мысықты да енді былай аса жаман деп айтуға болмайды деп ойлаймын. Дәмеш апаның ауырып жүргеніне бір жылдың жүзі болыпты. Осы уақыт аралығында үйіндегі персик атты мысық кейуананың жақын досына айналып үлгерген. Себебі оның қыңқыл-сыңқылы көбейсе, осы персик ауырған жеріне жатып алатын көрінеді. Басында мұны ерсі көрген апа кейінірек өзінің денсаулығы жақсара бастағанын сезіпті. Мысықты енді осы жер үйде жүргеннен кейін бір не ретінде өзіміз кішкене әуес көріп ұстадық балаларыма. Көбінде балалар көңіл бөліп қарайды бұған. Одан кейін бұның бір кішкене ерекшелігі, кішкене ауырған жеріне өзі кеп, кішкене жатып, сөйтеді. Сол үшін мен кішкене бір кейін кездерде бір аяғыма ауырып, сол мен байқағаным сол мысық кеп аяғыма кеп, өзі жатып, ары-бері кішкене көңіл бөліп сөйтіп. Сөйтіп көп жүрген сияқты. Сол уақытта мен өзім жақсы сезінемін. Ал мына мысықтың бір несі бар шығар. Бұрындары халық емшілерінің арасында мысықтың шипагерлік қасиетін іс тәжірибеде пайдаланғандар көп болыпты. Сондай-ақ қазіргі медицинада да адамды жануарлардың көмегімен емдейтін анимал терапия саласы жылдан жылға дамып келеді. Тағы бір айта кетерлігі, қара мысықты жамандықтың белгісіне балайтын ырым да бар. Алайда дәл осы қара түсті мысықтың адам ағзасына берер пайдасы мол екен. Адам мысықты осыдан 5000 жыл бұрын қолға үйрете бастапты. Тіпті оны екі дүниенің арасын байланыстыратын қасиетті хайуан деп санаған. Негізінен үй мысығының арғы тегі Либия мысығы болып саналады. Жер бетінде оның 80-ге жуық түрі бар. Индира Мұратбайқызы, Меруерт Сағымхан, Ерлан Сағымбаев, Алматы телеарнасы.